баға тұрақтылығын қамту маңызды міндет осы облыс орталығымен қатар аудандарда да ауыл шаруашылығы жәрменкелері ұйымдастырылуда кезекті шара қаратөбе ауылында өткізіліп тұтынушы көңілден шықты таңмен таласып жәрмеңкеге ағылған жұрттың қарасы көп болды сауда сөрелері ет сүт өнімдерімен қатар бақша дақылдарымен көкөніске және жеміс толды соңғыларын өзге аудандар мен орал қаласының шаруашылықтары жеткізіпті әр оларға тегін орын беріліп тауарын делдалсыз саудалауға мүмкіндік туғызылды бастысы экологиялық таза өнімнің бағасы арзан көңілге қонымды сондықтан жергілікті тұрғындар арасында сұраныс жоғары болды қарапайым халықтың қамы үшін жасалған жәрмеңке қарашаға дейін жалғаспақ жергілікті өнім пияз помидор сәбіз капуста сондай өнімдерімізді әкеліп тұр. енді ауылға келгесін жерде халыққа аңғайлы бағамен қаладағы төмен бағамен әкеліп тұр. пияздар 60 теңгеден картошка 85 теңгеден сондай өнімдерді әкеліп халыққа отыр. бәрі арзан бізге тиімді мына нарық кезіндегі бәрі қымбаттап жатқанда аппарзан, ет үйрек сүт тары қаймақтарды алып жатырыз